Узбекистандық ғалымдар COVID-19-ға қарсы жаңа вакцина ойлап тапты. Томавак деп аталатын өнім кәдімгі қызанақ түрінде шығарылған. Яғни оны жеу арқылы адам бойында ауруға қарсы иммунитет қалыптасады. Ерекше вакцинаны Узбекистан ғылым академиясының геномика және биоинформатика орталығы шығарған. Коронавирустың S1 антиген ағуызын кодтайтын фрагмент арнайы векторларға орналастырылып, қызанақ жасушасының геномына енгізілді. Осылайша антиген белогын үздіксіз өндіріп отыратын қызанақ алынды. Томавак адамзат тарихындағы жеуге болатын алғашқы вакцина ретінде таныстырылды. Оған қатысты зерттеулер нәтижесі шетелдің Frontiers in Nutritional Immunology ғылыми журналында жарияланған. Томавак вакцинасын сынақ ретінде алдымен тышқандарға бердік. Мұнан соң еріктілерге де өнімді жеп көру ұсынылды. Тиісті қан талдауларын жасағанда ішекте бейтараптандырушы антиденелер түзілгенін көрдік. Иммуноглобулиннің көтерілгені байқалды. Алғашқы сынақ сәтті өтті. Ешқандай ауыр жанама әсері сезілмеді.